Жылдам ақпараттар естуді жалғастырамыз. Барша қазақ елі көрсін білсін, хабардар болсын. Ассалаумағалейкум, армы қазақ, арнамызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан ең үздік жаңалықтарды ең бірінші жерден болып білгіңіз келсе, арнадағы подписация және де лайк түймесін басыңыз. 10 ақпанға арналған ауа райы болжамы. 10 ақпанда елімізде қар немесе жаңбыр жауады. Бірқатар аймақтарда тұман түсіп, көктайғақ болады. Солтүстік пенен шығыс өңірлерінде жаяу бұрқасын соғады деп хабарлайды Қазгидромет РМК. Дүйсенбі 10 ақпанда Қазақстан территориясының басым бөлігінде терең циклон жыр астының әсерінде болады. Сонымен байланысты жауын-шашын күтіледі. Жаңбыр, қар республиканың батысында ғана жауын-шашынсыз ауа райы сақталады. Республика бойынша кей жерлерде тұман, көктайғақ болады, жел күшейеді. Солтүстік пенен шығыста жаяу бұрқасын сақталады делінген болжамда. Шығыс Қазақстан облысында желдің жылдамдығы 15-20 метр/секунд, кей жерлерде 20-28 метр/секунд, екпіні 30 метр/секунд және де аса күшейеді. Кей жерлерде жаяу бұрқасын, көктайғақ күтіледі. Жамбыл, Түркістан облыстарының бірқатар аумағында тұман, көктайғақ болып, желдің күші 15-20, екпіні 20-28 метр/секундке дейін. Жамбыл облысының оңтүстік батысында 30 метр/секундке дейін жетеді. Кей жерлерде жел күшеюі мүмкін. Қызылорда, Қарағанды облыстарының кей жерінде тұман, көктайғақ болады. Желдің күші 15-20 метр/секундке дейін жетеді. Павлодар облысындағы кей жерлерде тұман, көктайғақ, жаяу бұрқасын. Түнде жел күшейіп, жылдамдығы 18 метр/секундке дейін жетуі мүмкін. Ақмола облысының кей жерлерінде тұман түседі, көктайғақ, жаяу бұрқасын соғуы ықтимал. Маңғыстау, Ақтөбе облыстарының кей жерінде тұман, көктайғақ күтіледі. Батыс Қазақстан, Қостанай облыстарында түнде солтүстік Қазақстан облысының кей жерінде тұман күтіледі. Алматы облысының Жалаңашкөл ауданындағы желдің жылдамдығы 18-23 метр/секундке дейін күшейеді деп болжанып отыр. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де видеоролик кеңінен тарап қажетті жерлерге жету үшін видеоролик астында подписация және де лайк түймесін басыңыз. Достарыңызға үлесіп сау саламатта болыңыз.